маған Instagram'da biraz психологтар жазады. Біздің әр сағатымыз 60 мыңнан. Сіз бізді айтатын, ақшаға айтатын дүниені тегін айтып, біздің ақымызға кіріп жатырсыз деп бірнешеу жазды маған. Бірақ мен енді оны дін жағынан байланыстырып жатырмын, сіздердің психологыңыз деп мен сол жерден шығып кетуіме себеп болды да, айтар уәжім болды. Бірақ менің олай өткізуімді бірнеше маған ұсыныстар түсті. Қазақстан Республикасы бойынша сіз залда адамдар жинап, жаңа немесе онлайн, офлайн, әйтеуір не керек осылай өткізсеңіз біраз ақша табуға болады деп біз ұйымдастырып берейік деген адамдар да келді, жақсы ұйымдастырушылар. Бірақ оның барлығынан өзім бас тарттым. Мен бірақ бір нәрсені байқадым, бұл адам ақша төлесе жақсыңдай деген. Шын мәнінде. Ақша төлесе жаңаның қателігін де көрмейді екенсің, қателескенде сақау болса да тыңдайды екенсің, аяғы ысық болса да өзің ақша беріп тұрғаннан кейін өзің тыңдайды екенсің, жаңағы сөзі күшті болып тыңдап үйді екенсің да. Сондықтан меніңше кішкене ақша алған дұрыс бет деп те ойлаймын, бірақ мен дін иман болғаннан кейін бұған бара алмайды екенмін.